Армысыз YouTube көрермен, сіздермен бірге денсаулық байлық арнасы. Қазақша контентті қолдап, демеп жатқандарыңыз үшін өздеріңізге ерекше алғысымызды айтудан жалықпаймыз. Бүгін сіздердің назарларыңызға әсіресе қазақтың той домалақтардан кейін, отырыстардан кейін көп адамдарда бастары ауырып жатады. Оны орысша похмелье деп атаймыз. Похмельеден арылудың жолдарын ұсынамыз. Похмель деп отқанымыз бұл мастықтан кейінгі бас ауруы, ол уланудың ерекше түрі болып табылады. Яғни ағза бұл жағдайда уланады. Интоксикация жағдайы бір қатал белгілерді тудырады. Оның ең біріншісі ол бас ауру, жүрек айну, құрғақ ауыз, асқазан ішек жолдарының бұзылуы, жүйке жүйесінің депрессиясы және тағы да басқа. Алкогольді ішімдіктерді тұтынуға байланысты ағзадағы улы заттардың концентрациясының жоғарылауы орта есеппен 8 және 12 сағатқа дейін созылады. Осы уақыттан кейін алкогольдің ыдырауы байқала бастайды. Алкогольді ыдырататын өнімдермен улану, бауыр көбінесе алкогольді толық өңдеу үлгермейді. Осыған байланысты организмде сірке қышқылы мен сірке альдегиді қалады. Айтпақшы, этил спиртінен ол бірнеше есе улы болып табылады. Жүйке жүйесінің бұзылуы, сол сірке альдегидінің әсерінен похмельден зардап шегетін адам кез келген ұзақ-түйек нәрселерден, мысалы жұмсақ жарықтан немесе әлсіз дыбыстардың қолайсыздығын сезініп отырады. Дәрумендер мен магнийдің сілтізденуі, әсіресе соңғысының жетіспеуі қатты байқалады. Өйткені онсыз кальций жасушаларға еніп, олардың шамадан тыс қозуын тудырады және адамның жүйкелік бұлшықет әлсіздігін, жүрек ырғағының бұзылуын және қалтырауды тудырады. Сусыздану бұл симптом алкогольдің диуретикалық қасиетіне байланысты пайда болады. Бұл кезде ауыздың құрғауы, летаргия және бас ауруы туады. Алкогольді интоксикация алкогольді ішкеннен кейін дамитын физиологиялық, психикалық және мінез-құлық бұзылыстарының кешені. Ұқсас жағдай күшті сусындарды ұзақ уақыт бойы ішкен адамдарда, дені сау адамда этанолдың бір дозасын қабылданғаннан кейінде де кездеседі. Уланудың ауыр жағдайында кома және өліп кетуі мүмкін. Келесі күні таңертең похмельдік дамиды, ауырсынады, шаршау пайда болады, асқыну одан да бетер күшейе түседі. Алкогольге тәуелді адамдарда есте сақтау қабілеті мүлдем жоқ. Сау науқастарда есте сақтау қабілеті жоғалмайды, бірақ естеліктері тұманды болады. Ауыр түрдегі алкогольдік интоксикация сананың бұзылуы мен когнитивті және моторлық функциялардың жоғалуымен бірге жүреді. Науқас емге жауап бермейді. Кома және аналды және уретралды сфинктердің ұстамау да дамуы мүмкін. Біраз уақыттан кейін мазасыз ұйқы басталады. Естеліктері мүлдем сақталмайды. Этанолмен улану кезінде көмек алкогольді улану сатысына, тәжірибе ұзақтығына, тәуелділіктің болуына және науқастың ауру тарихына байланысты жүреді. Олар сондай-ақ созылмалы аурулардың болуын және алкогольді тұтынудың болған жағдайларын ескереді. Жеңіл улану үшін әдетте мамандандырылған көмек қажет емес. Демалуды, таза ауа ағынын қамтамасыз ету, мүмкіндігінше жылы сусын беріп, құсуды тудыру керек. Симптомдар нашарласа, жедел жәрдем шақыру міндетті түрде. Алкогольді уланудың екінші кезеңінде үйде емдеуге болады. Егер сізде қан, құсу, ауыздан көбік пайда болса, немесе ұзақ уақыт бойы тәуелділік болса, медициналық мекемеге хабарласу керек. Бұл жағдайда алкогольді улану кезінде мамандандырылған көмек сізге міндетті түрде қажет. Біз мына жерде сіздерге бірнеше түрлі өнімдерді ұсынбақшымыз. Оның ең бірінші айта кететіні ол янтар қышқылы. Бұл препарат тұтастай алғанда барлық орган жүйелерінің жұмысына оң әсер етеді. Өйткені ол жасушалық тамақтануды жақсартады және тіндердің оттегімен қанықтыруын тездетеді. Қосымша ол миды ынталандырады, бауырдағы токсиндердің ыдырауын және олардың ағзадан шығарылуын тездетеді. Ісіктердің даму қаупін азайтады. Дененің бактериялар мен вирустарға төзімділігін арттырады. Аллергиялық реакциялардың ауырлығын төмендетеді, жоғарғы тітіркенуді жеңілдетіп, ұйқыны қалыпқа келтіреді. Бір айта кететін жағдай, бұл янтар қышқылы аптекада сатылады. Одан бас ауырудың оңай және тез өтуін қамтамасыз ету үшін әр 2-3 сағат сайын 3 таблеткадан ішіп отыру керек және ол
бір күнде санаған кезде 15-20 таблеткадан аспау керек. Янтар қышқылын ішкен кезде де оған қарсы көрсеткіштер бар. Ол компоненттерге жеке төзбеушілік, жүктілік, лактация және асқазан мен 12 ішектің ойық жарасы борларға, гастриті барларға және ауыр артериялық гипертензия, яғни давлениясы өте жоғары адамдарға янтар қышқылын ішуге рұқсат етілмейді. Янтар қышқылының құрамындағы суккин қышқылы детоксикация және гепопротекторлық әсерге ие. Таңдалған схемаға сәйкес оны қолдану теріс факторлардың бауырға әсерін азайтады. Оны біз алдыңғы жақта да айтып өттік. Көптеген мәліметтерге сәйкес зат жүрекке жағымды қасиеттерге ие, яғни ол антиоксидантты және антиаритмиялық әсер, оттегімен қанықтыруды жақсартады. Суккин қышқылы қанды сұйылтады. Ацетилсалицил қышқылы янтар қышқылымен біріктірілген емі тромбоциттердің жинақталуын айтарлықтай төмендетеді. Демек, коронарлық артерия ауруы бар емделушілерге тромбоз қаупін янтар қышқылынсыз аспирин қабылдаған емделушілерге қарағанда анағұрлым жоғары дәрежеде өтеді. Сондай-ақ ацетилсалицил қышқылы янтар қышқылымен біріктірілген емі организмге жақсы көмектеседі. Не үшін адамдар көп жағдайда аспиринді ішіп жатады? Себебі ол қан айналымын дұрыстайды, ал янтар қышқылы ағзадағы ауыр интоксикалық заттарды организмнен тез шығуға әсер етеді. Жасы бойынша дозаларда айырмашылықтар ешқандай да жоқ, бірақ жасы ұлғайған сайын созылмалы аурулардың даму ықтималдығы артылады. Суккин қышқылын рецептсіз сатып алуға болады, бірақ қолдануларында дәрігерлермен кеңесу. Сіз кез келген алкогольдік кездесуге дайындала аласыз. Мұны істеу үшін мерекеден бірнеше сағат бұрын амин қышқылын пайдалану керек. Ацетилцистеин сіздің денеңіздегі детоксикацияланудың алдын алады. Мерекеден 3-4 сағат бұрын бір ацетил таблеткасын алыңыз. Бұл жөтелге арналған дәрі, құрамында ацетилцистеиннің көп мөлшері бар. Кездесуден бірнеше сағат бұрын сізге полисорб немесе энтерозгел қабылдауға да болады. Және міндетті түрде ақуызы мен майы бар бірдеңені жеуге тырысыңыз. Өйткені ішімдіктің сіңу жылдамдығы тоқ болса әлде қайда баяу болады. Егер сіз әлі де бір күн немесе таңертең шектен шығып кетсеңіз, бас ауруы мен мас болу сезімнен оянсаңыз, лимон янтар қышқылын қабылдасаңыз да болады. Бұл барлық дәріханаларда сатылатын арзан дәрі. Бас аурудың тамаша емі бұл сүйек сорпасы, кішкентай балық сорпасы, борщ. Олардың бәрі асқынуға қарсы тамаша қасиеттерге ие. Мастықты емдеудің әртүрлі дәрі-дәрмек қолдану арқылы жүзеге асырылады. Оның белгілерін мысалы суккин қышқылымен жеңілдетуге болады. Ол біздің денемізде синтезделеді және әртүрлі өнімдерде бар. Ол көбіне ірімшік, қышқыл сүт және тағы да басқа. Бұл суккинат. Бұл заттар әсіресе адам қатты физикалық және психикалық шаршадан жүктемелерге ұшыраса, стресстік жағдайларға, сондай-ақ алкогольмен улану кезінде сұранысқа ие. Сондықтан похмельге арналған янтар қышқылы улану белгілерін тез жеңуге мүмкіндік береді. Бұл дәрі янтарды айдау арқылы алынады. Өнеркәсіпте өндірілген қышқыл адам ағзасында синтезделгеннен еш айырмашылығы жоқ. Препараттың дозасынан асып кету денсаулыққа да зиян келтірмейді, бірақ денені нығайтуға көмектеседі. Бұл зат әрбір үйдегі дәрілік шкафта болу керек. Бұл асқыну белгілерімен тиімді күресуге көмектесе алады. Янтар қышқылы улану белгілерін тез жоюға көмектеседі. Ол алкогольге тәуелділікпен күресуде қолданылады. Мерекеден кейін оны ішудің қажеті жоқ. Оны мерекеге дейін, яғни отырыстарға дейін ішу керек. Алкогольді ішу алдында қолдансаңыз, сізді өзіңізді жақсы сезінуге көмектеседі. Ол тіндерге еніп, жасушаларда токсиндердің жиналуын болдырмайтын тотықсыздану реакцияларына көмектеседі, метаболикалық процестерді жақсартып, улану белгілерін алдын алады. Бұл зат иммундық жүйені нығайтады және кез келген органдар мен жүйелердің жұмысын ынталандырады. Қышқыл қандағы глюкозаға дейін қалыпқа келтіруге көмектеседі және инсулин синтезін реттейді. Организм 24 сағат ішінде 200 мг янтар қышқылын синтездей алады. Бұл доза қарапайым адам үшін жеткілікті. Демек, дозаны айтарлықтай арттыру кез келген жағымсыз әсерлерді тудырмайды. Ол дәрі-дәрмектерге
бірақ максималды терапиялық әсерге жету үшін қышқылдың әсер ету механизмі әркім әртүрлі түсінуі мүмкін. Асқазанды тез жою үшін шамамен 700 мг қышқылды қабылдау керек. Бұл ересек адамдар үшін оңтайлы көлем. Бір таблеткада 100 мг қышқыл бар, янтарь қышқылы бар. Сондықтан бір уақытта 6 немесе 7 таблетканы қабылдау керек. Оларды 1 сағат үзіліспен бір-бірден ішу жеткілікті. Таблеткаларды жұту немесе ұсақтап ұнтақ түрінде де қабылдауға болады. Сондай-ақ бұл алкогольді ішу алдында да қабылдаса жеткілікті. Алкогольді ішу алдында қышқылдың 2 таблеткасын жұту керек. Ол шамамен 40 минуттан кейін күшіне енеді. Ол қышқылды әлсіретеді және алкогольмен улануды болдырмайды. Мерекеде аяқталғаннан кейін янтарь қышқылын қабылдап ұйықтау керек. Ұйықтар алдында біраз уақыттан кейін ұйқы негізі керемет дәрі. Ұйқы кезінде дене күшін тезірек қалпына келтіреді және токсиндерден тезірек құтылады. Міне, қадірменді YouTube көрермен, біздің ұсынып жатқан өніміміз бұл: бірінші әрине ұйқы, екінші көп мөлшерде су ішу және үшінші янтарь қышқылы. Сондай-ақ полисорб, энтерозгел, не болса активированный уголь деп айтып жатады, бірақ соның ішіндегі ең жақсы организмге көмектесетіні бұл янтарь қышқылы. Оны сіз отырыстың алдында да бірнеше күн бұрын немесе бірнеше сағат бұрын ішіп жүрсеңіз де болады. Не болмаса отырыстан кейін әр 2-3 сағат сайын күніне 3 таблеткадан 2 күнде ішсеңіз болады. Яғни денсаулығыңыздың бас аурудан тез жазылуына осы препараттар жақсы көмегін тигізеді. Егер пайдаларыңызға жарап жатса, осы ақпараттарды пайдаланып көрсеңіздер болады.